Құрметті шалқарлық аналар, құрметті шалқарлық қыз келіншектер және арулар, сіздерді келіп жеткен 8 наурыз мерекесімен шын жүректен құттықтаймын. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық, толағай табыстар тілеймін. 8 наурыз мерекесіне орай республикалық алғыс челленджін қолдау мақсатында мен өзімнің алғысымды алғаш қолыма қалам ұстатып, алғаш әріп тануды үйреткен ұстазым Маржан Қалдауқызына алғысымды білдіргім келеді. Маржан Қалдауқызынан тілеп ұшқан шәкірттер бүгінде елімізге, қоғамға белгілі мықты азаматтар болып қалыптасып келеді. Құрметті Маржан Қалдауқызы, тентектігіміз болса еркелігіміз деп, шалалығымыз болса балалығымыз деп қабылдап, бізге көрсеткен тәрбиеңіз бен қамқорлығыңыздың ұшаң теңіз екенін біз жақсы білеміз. Осы мерейлі мереке қарсаңында сізге және сіздің отбасыңызға амандық тілегіміз келеді. Отбасы бақытыңыз ортаймасын. Мерекеңіз құтты болсын.